Сәлем қыздар, сіздермен бүгін чебуреки жасаймыз. Толық рецептің барлығын видеоның астына жазып кетемін. Ең алдымен ұнымызға 2 ас қасық сұйық май құямыз. Ыстық суымызға 1 шай қасық тұз салып, жақсылап қамыр елейміз. Бірінші қасықпен араластырып, кейін қолмен араластырып, жақсылап қамыр елейміз. Қамырымыздың бетін жауып қойып, салмасына кірісейік. Пісіп тұрған картоптың үстіне тұз, бұрыш қосып, сары май қосып, бөлек ыдысқа кішкене май құйып, пиязымызды қуырып аламыз. Пиязымыз қызарғаннан кейін картоптың үстіне қосып, жақсылап езіп пюре жасаймыз. Қамырымызды арасында бір қайтарып қойғаннан кейін жақсылап, жұқалап жаямыз. Қамырымызды жайып болғаннан кейін осылай дөңгелекшелеп кесіп аламыз. Мендегі осы пластмасс шелек өте ыңғайлы. Қалған қамырымыз қайыс қалмас үшін матамен жауып қоямыз. Ал енді чебурекимізді бүгеміз, ішіне салмасын салып, шанышқының ұшымен ғана басып шығамыз. Қызып тұрған майға 2-3 секундта пісіріп аламыз. Міне біздің чебурекиміз дайын болды. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жанерке.